Русич Галджилер Азовсталь территориясында олган бункерлерден чыкшыларыны блок этмеге тырыша. Мариуполь мэрынын месле ачысы Петро Андрющенко хабер эткенне көре, ер ужымлерінан чоқысы завод территориясы тышында кечіріле. Онын сөздеріне көре, тарафлар бұры-бұрын эпек яқынлашмай, онын үчін авадан ужымлерінің сайысы пек артмақта. Мариуполь мэйджилерінің акрабасы шымды Түркиеде. Президент Реджеп Тайып Эрдоганнен куруш мезденебел бел Кытайны да аскерлер куртарылмасында ярдымчы болмага чакырдылар. Мындан эбел Эрдоганнын тыш ишлери боюнча меслиатчысы Ибрагим Калын Туркия Азовсталь заводунда болунган яралуу Украина аскерлеринин деңиз тахлиясын кечирмеге азыр болганын хабар этти. Украина арбилеры Рубижный ве Северодонецк арасында демир йол копырыны патлатты. Бұны Луганск вилетінін арби мемориетінін йол башысы Сергей Гайдай хабер етті. Онан сөздеріне көре, бұ душманның илерілемесіні тоқтатмаға ярдым етежек. Чүнке руслар Северодонецк живарында олған бұйық айыпларға бақмадан тоқтамай. Для того, чтобы мати хотя бы якусь перемогу, вони зосередились на тому, що їм нужно або вийти на адміністративні кордони Луганської області, або взяти в оточення, захопити Севердонецьк як обласний центр, як наш обласний центр. Тому хоча б якусь там перемогу їм треба продати тому населенню РФ, і всі зусилля вони на це кинули. Рашистлер урушларды алган буйык кайыплардан Авдеевка йөнелешинден чекилмеге мечбур болду. Буну баш тапта хабер эттилер. Славянск йөнелешинде рашистлер илерлемеге тырышмай, аксине кайыпларга окурган бөлүктөрүн теминлемеге едеклер топламага тырыша. Умумен алганда Донецк ве Луганск вилаетинде кечкен күн девамында Украина арбилери 17 душман ужумуна уруп кайтарды. Украина арбилери 3 рус танкы, 1 артиллерия тыртыбаты, 6 зырхлы арби ве аскерлерини ташыган бір машинаны жок этти. На Донецькому напрямку окупанти здійснювали обстріли з усього спектру наявного озброєння до авіації включно з метою виснаження особового складу і руйнування фортифікаційних споруд підрозділів наших військ. На Лиманському, Бахмутському та Курахівському напрямках ворог продовжує ведення наступу, бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку після завданих силами оборони втрат ворог відійшов на раніше зайняті позиції. Украина мудафа-джилары Харьков вилаетинде душманны Русия сыңырына кадар кууп чыкарды. Буну Украина мудафа назирлигинде хабер эттилер. Сыңырга Украин сыңыр-джилары ве территориал мудафа темсилчилери чыкты. Олар өзлеринен сыңыр казыгына кетирип, муваффакиетлери хакында президентке эсебат берди. 227 батальон 127 бригады территориальной обороны Украины вышел на рубеж и кордон. На роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. Ось з нами прикордонник. Передаємо йому знак за нашою спиною. Який знак прикордонник? 510/1. Пане президент, ми дійшли. Хлопці, Харків, 227 батальйон, 127 бригада територіальної оборони України. Дуже вам вдячні від всіх українців, від кожного, від себе, від моєї сім'ї. Вдячність моя без кордонів. І бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе. Дякую вам, вашим батькам, ви молодці. І всім таким, як ви, воїнам, дуже-дуже-дуже дякую. Все буде Україна. Слава Україні! Ақиярның арби госпиталінде хирургия ве травматология бөліклері рақмарық толы. Украин истихбараты хабер еткенне көре, анда Змиены адасында яраланған яда өлдірілген рус ишгалчыларыны кетірелер. Змиены адасына жолданылған Русияның бақ хызметінің 40 хадимінден тек 8 хадимы сақ қалған. Бұнен бәрабер да 10 жесет тахлия етілген. Бақ хызметінің хадимлері Ақиярда ерлешкен арби бөлікте хызмет етеді.
Через велику кількість поранених на території Криму активно ведеться кампанія щодо донорства крові. Окупаційна влада вимагає від підприємців відправляти працівників до пунктів здачі крові. При цьому донором може стати хто завгодно. Жодних медичних документів не вимагається. Обстеження не проводиться. Сюзде девлеты шханилерна, реберлерна, хадимлерна, сайсна куре, эркек хадимлерна, арби комиссариатларга, юлламага мечбуретелер. Їм пропонується підписати контракти зі Збройними силами РФ на строк від 3 місяців до 1 року. Обіцяють несення служби на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Як показує практика, подібні обіцянки окупантами не виконуються. Багато полонених окупантів скаржаться саме на те, що попри обіцянки виконувати виключно поліційні функції у захоплених населених пунктах, вони одразу опиняються на передовій. Украина байрағы тусынды. Кезлевде ерлі партизанлар базар эртесінің кечергежесі, ишгалчилер мемуриеті кырышыны сара ве мавы түслерге боялады. Ресімні межлес рейсі Рифат Чубаров пайлашты. Оның сөздеріне көре партизанлар бойле шекілде Керич Копрыда тұрғаны вақыт ишгалчилерге тезден ишгал етілген ярымаданы терк етмек керек олғанны көстерді. Межлес рейсі қайд еткеніне көре Невбетеки Сефер Молотов коктейллері де өз мақсадына еріше біле. Түневін тәкбих етмеділер бүгін есе кенеде текрарлана. Қырым татар ресурс меркезі Қырым татар халқы сүргінлігінің 78-й жылдығына бағышланып әзірленген плакатларын тақдим етті. Бұнен бірабер сүргінлікні хатырлатмақ үшін ичтимаи ағылар ве телеканалларда жерлештіріле білген плашка ве хэштеглерін тәкліп еттілер. Ресурс меркезі Қырым татар халқынан сойқырым қонаққанда не білесің тестіні де әзірлады. Ер Украин 10 сұвалге жевап беріп, Қырымнан тамыр халқынан башына келген фажия қанда не білгенін тешкіре біле. Ми звернулися до Міністерства освіти і науки України, щоб цей тест можна було використати в рамках онлайн занять 18 травня. Це спомагательний матеріал для того, щоб вчителі в школах могли використовувати цю інформацію. Ця інформація, вона відома, вона і підтверджена рядом істориків.